Ақылды жаттықтыру. Өзіңді сынау – бұл өз мылжыңыңызда автоматты түрде іске қосу, немесе латынша еді, бұл аталатын нәрсе. Сіз ойыңызды өзіңізді үнемі қорлауға және өзгерістерге қарсылық жасауға жаттықтырғаныңыз соншалық, оның сізге не айтқанына көңіл бөлмеудің өзі қиын. Бұрын суреттелген жаттығуды жасаймыз. Айнаға қараңыз да өзіңізге, мен өзімді осы қалпымда сүйемін және құрметтеймін деп айтыңыз. Бұны айтқанда сіз өзіңізді қалай сезінесіз? Мүмкін жұрттың бәрін және өзіңді кешіргеннен кейін сізге әлде қайда жақсы болған шығар. Өзімді өзім жоққа шығарған күндері кейде өзімді шапалақтаушы да едім. Мен ол кездері өз-өзіңді қабылдаудың мәнін білген жоқпын. Менің басқа бірдеңеге қарағанда өзімнің жетімсіздігіме деген сенімім күшті болатын. Егер біреу маған мені сүйем деп айтса, менің табан асты реакция. Неге? Ол менен нені көрді болатын. Немесе мендегі, егер шын мәнінде менің кім екенімді білсе, олар мені сүймесе деген классикалық ой. Мен бұл кезде біздің сыртқы менен өзгеше өміріміздегі барлық жақсылықтар ішкі менді қабылдаудан басталатынына шүбәланған жоқпын. Сыртқы мен бұл біздің бұрынғы бағдарламаларымыздың нәтижесі болып табылатын, біздің іс-әрекетіміз ғана. Ішкі мен бұл Құдаймен арадағы үзілмейтін байланыс, өмірдің бағасы сыйы. Бұл кітапта сөз тек қана ішкі менге деген махаббат жөнінде болады. Мен өзімнен жақсы қасиеттер іздей бастадым, бұл менің өмірімді күрт өзгертті. Денсаулығым әлде қайда жақсарды. Мықты денсаулық өзіңе деген махаббаттан басталады. Бұл өзара қарым-қатынасқа, творчестволық бейімділіктерді дамытуға, байлыққа да қатысты. Кейінірек өзімдегі барлық, тіпті оншалықты жақсы болып көрінбеген қасиеттерді де сүйіп мақұлдадым. Тек сонда ғана менің өмірімде айтарлықтай прогресс басталды.